Жамбыл ауданы тағы бір спорт алаңшасымен толықты. Яғни ауданға қарасты Шайқорға ауылында жаңа спорт кешен ашылып, ел игіліне берілді. Ал ауыл тұрғындарының қуанышын еселеген санда Қазфосфат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі салып берген. Су жаңа алаңшада барлық жағдай жасалған. Ауыл балалары мұнда спорттың бірнеше түрімен еркін айналыса алады. Ол үшін Қазфосфат серіктестігі барын салған. Мектеп оқушылары болса, кешеннің ашылуын тағатсыздана күтіпті. Нәтижесінде заманауи спорт алаңшасы балалардың қуанышын еселей түскендей. Бір жағы алаңқай ата-аналардың уайымын сейілтті. Өйткені олар ұл-қыздарының үйден қашық орналасқан спорт нысанына сабылмайтынына дән риза. Ал аймақтағы алып кәсіпорынның бас директоры халық үшін игілікті істер жиі атқарылып тұратынын атап өтті. Мен ойымша осындай іс-шаралар бәрі жылы көп болса, былтыр мысалға біз осы Тараз қаласында 9-шы микрорайонда осындай дәу спорт алаңын тапсырдық. Биыл осындай және қазір тағы да құрылысымыз жүріп жатыр. Бұл Талас ауданында біздің жаңағы сауықтыру орнында осындай дәу іс алаңы да ойын алаңы да іске қосайын деп жатыр. Оны Құдай қаласа осы айдың аяғына келесі айдың басында оны іске қосамыз. Бұл енді мынау Қазфосфат компаниясының салауатты өмірге бізге қосқан үлесіміз деп айтуға болады. Айта кетейік, спорт алаңшасының ені 24, ұзындығы 44 метрді құрайды. Өз кезегінде жаңа алаң енді еңбегері Манас Оразбаевтың атымен аталмақ. Ал Қазфосфат жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылығы алдағы уақытта дәл осындай бірнеше алаң ашылатынын атап өтті. Бастысы жаңасын халық игілігі үшін жұмыс істесе болғаны. Аят Асқарбекұлы, Санат Аралбек, Жетішет Ньюс.